Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір жерден өтіп бара жатқан кезде бір топ әйелдер зар еңіреп жылап жатады. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сұрайды, мыналар не үшін жылап жатыр деген кезде, бұларға уақытша үйленіп, кейіннен тастап кеткен, сол үшін де жылап жатыр деген хабар Пайғамбарымызға келген кезде, олар білмеуші ме еді, Аллах тағала бұл нәрсені харам етті ғой дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның заманында соғыста, жорықта жүрген кездерде сахабалардың дәуірінде бұл нәрсе болған әуелде. Кейіннен бұған тыйым салынған. Ал бұны көбісі түсінбей, жоқ, рұқсат берілген тұстарын кейіннен таратып, міне әлгі бір сахабалар тіпті біздің исламды кейіннен таратуға тосқауыл болып отқан осы шахуатымыз, біз піштіріп тастайық па я Расулла деген кезде Пайғамбарымыз тыйым салған. Ұрпақ тарату үшін бұл нәрсе дұрыс емес деп, кейбір сондай уақыттарда рұқсат беріліп, кейін оның тыйым салынғандығы, тыйым салынған ашық анық ол келген Али радиаллаху анхуның сөзімен де, Омар радиаллаху анхуның сөздерімен де бұған тыйым салынған. Енді алдыңғы рұқсат етілген тұстарды ашып әшкерелеп, бұл исламда бар, бұны имамдар жасырып жатыр, бұны молдалар жасырып жатыр деп кейіннен халыққа таратып жүр бұл мәселені. Негізі бұл тыйым салынған нәрсе. Егер оны алдыңғысына жүгіре беретін болсақ, онда арақтар рұқсат етті кезінде. Сол үшін де ислам шариғаты бұл нәрсеге кейіннен тыйым салынып, сахабалардың барлығы бұл нәрсеге келіседі. Бұл тыйым салынған амалдардың бірі болып саналады.